Көкала қойдай сабап, үш баламен үйден қуып шықты. Экс-кеуімнен қорлық көрдім деген Ақсүңгіл Аметова. Астарлы ақиқаттан араша сұрады. Айтуынша, қит етсе жұдырық ала жүгіретін жолдасы жануясына мүлдем жәрдемдеспейді. Алимент төлегісі келмейді. Қайтпек керек мұндайда. Армысыздар, эфирде астарлы ақиқат. Көзі қанталап. Екі беті көгала қойдай көгіріп тұрған келіншек күйеуімнен таяқ жеп шаршадым дейді. Алматы облысының тұрғыны Ақсүңгіл Ахметова редакциямызға жан түршігерлік суреттерді жіберіп араша сұрады. Бала сүйседе түшіп қойса да ұрады, шай төгіп қойса да, мынадай светті жағып қойса да, мына балалар жағып кетеді, соғанда неге жағып қойдыңдар деп ұратын болды. Баланы да аямайды, ішкен кезінде мен бір өзім тұрып қоймайды, баланы да қосып ұрады. Келіншектің айтуынша, күйеуі Жантай Айтенов өлімшетіп сабап, үш баламен далада қалдырған. Ақсүңгіл экс күйеуінен алимент өндіргісі келеді. 6 жыл араз болған уақытта Жантай қарызға белшесінен батқан. Жалғыз өзімнің ендігі жағында қолымнан келмейді. Сол 5 800 000 ба сондай қарыз мойнында алимент бойынша. Сотқа бергенмен ештеңе өндіре алмадым. Ақсүңгіл Аметова араша сұрап астарлы ақиқаттың студиясына бүгін келіп отыр. Қарсы алайық. Ақсүңгіл ханым, сәлеметсіз бе? Қош келіпсіз. Отырыңыз. Қызың жасын сұрамайды десек те, жасыңыз нешеде? 43. 43-тесіз. Неше жасыңызда тұрмысқа шыққан едіңіз? 31 жаста. Күйеуіңіз есімі кім? Айтенов Жантай. Жантай мырза. Сізден үлкен бе? Иә, 10 жасқа үлкен. Тұрмысқа шыққаннан кейін сіз жұмыс істедіңіз бе? Ол кісі жұмыс істеді ме? Кім отбасын асырады? Ол жұмыс істеді. Мен үйде отырдым. Үйде келін болды. Келіннің қолына түстім де. Келін, екі баласымен келін болды. Бәріміз бір шаңырақ астында тұрдық. Жақсы. Ол не жұмыс істеді? Ол өлген адамдардың басына тас қоятын. Памятник істейді оған, сосын үйлердің сыртын таспен қаптайтын сондай жұмыс өз. Әйтеуір үйде шалқайып жатып, теледидар көрумен ғана уақыт өткізген жан емес қой күйеуіңіз? Ол жазда ғана жұмыс істейді, қысымен үйде болады жұмыс істемейді. Ол сентябрь, октябрьде жұмысты аяқтайды. Маусымдық жұмыс істейді. Қыста жұмыс істемейді. Сонымен сіздің біздің тілшілерімізге берген сұхбатыңызда мені үйден балаларыммен қоса қуып шықты деп айтыпсыз. Не жанжал болды? Жанжал болғанда осындай ішкен, ішсе де, ішпесе де қол көтеретін. Ол әу бастағы сондай әдет ме? Әлде бір болатын, бірақ ауруға душар болды ма? Кейінгі кезде жиілеп кетті ше. Әубестанда болған, бірақ мұндай... Сіз біздің редакциямызға суретіңізді берген екенсіз, қазір экраннан көрсетейікші. Мына суретте сіз ғой? Иә, бұл ең соңғы жеген таяғым. Көзіңізді көгерткен? Иә, бұдан да сорақылар болған, бірақ мен сол онкологияда жатқанда телефонымды ұрлатып алғанымда, сол мен бүкіл суреттің бәрі кетіп қалған. Енді араларыңыз неге соншалық суып кетті? Суып кеткенде мен үш бала, бірінің ізінен бірін босандым, үш бала. Жас ерекшеліктері қалай? Арасылары бір жарым жастан, үшеуі де кесірділігіменен босанған балалар. Ол түнде бала жыласа да ұрат мені. Енді түсі шыққанда бала жылайды ғой, сонда бала жылап атыр десем, балаға қосып өзім тұрады. Кейінгісі ең соңғы жаныма тигені, мен балдарыма жарты килограмм пешене алып беруге де шам мүмкіндік бермей қойды. Неге пешене алып бересің, неге ана түсіріп кетсе, тістеп тастап кетсе, неге бала пешенені тастап кетеді, свет неге жағып қоясың, сондай өзгеріп сала берді осындай. Енді оның жұмысынан ба, енді туысқандарының ішінде естім, ішінде оның шайтан кіріп кеткен қойым, дүзде ішіп ұйықтап қалады содан деп. Солай айтқан енді өзім есіткенім. Сонда балаларына деген бір ешқандай жылы сезім танытқан жоқ? Жоқ, болатын жақсы. Бала жанды болатын. Мен келін боп түскенде келінің екі баласын көтеріп жүретін, жақсы көретін. Ал енді өзінің балалары дүние келгенде? Соң-соңынан баланың жылағаны да жақпайды. Енді кішкене бала төбелеседі, екеуі таласып қалады. Әрине. Сол кезде жалаң аяқ екі баланы далаға шығарып қойған. Сосын мен өзім босанып кеп отырғам, екі баламды көтеріп, екі жағыма сыртта тұрдым. Сосын үйге сен кір дейді, кірмейім дедім, балам қарда да жалаң аяқ тұрады, мен неге кіреді екенмін деп. Сосын кішкене 5 минут тұрып еді,
көршінің келіні көріп қағасын ұялғаннан бізді кіргізді үйге. Сол ең соңғы мұна ұрған кезде, бір күн сол баламды, сол қазір нарак болып ұрған баламды мойыннан қылқындырып бұлай басып, аяғыма оратылып, жылап жүрген қой, мойыннан басып. Сол кезде бұл бізді мен емес баламды өлтіреткен қой мынау деп кеттім. Айтыңызшы, сіз өз сөзіңізде мынау күйеуіме бір шайтан кіріп кеткен бе деп күдіктенемін дедіңіз. Иә, себебі ол әр жерде ұйықтап қалады. Мен өзім де соңғы кезде үйді бастырнығып шығып, былай біреу қылқындырып жатқан сияқты сол үйде ше, ұйықтап жатсам тілім неге келмейді, ояна алмаймын да, бісмилла рахман рахим деп ананы айта алмаймын. Соны әрең айтып болғаннан кейін барып ояна тұрғанмын. Сондай көп бастырнығып сондай болдым. Сосын өзім атамның пышағы болатын үйде, шаққы дейтін бұрынғы шалдардың. Иә, иә. Соны басыма қойып жатқан кезде жақсы ұйықтайтынмын ше. Болмаса бастырнап шығатынмын, оны ешкімге айтпаған бірақ ше. Дәл қазір Қазақстан қоғамында үш семьяның біреуі ажырасатын болса, соның көп бөлігіндегі әкелер өз балаларын сорлатып төлемей жүр. Құтты бір төленетін алиментті, құтты бір көмектесетін дүниені әйеліне жасайтын сияқты түсінеді. Төлемегені былай тұрсын, қазір көрдіңіз бе, кейіпкеріміздің айтуы бойынша Ақсынгүлдің үйінде кейіпкерлер болды ғой, Дина ханым, өз баласын сабаған. Мен шын айтқан кезде мұны мүлдем түсінбеймін. Балам ауырмаса мен мынандай елдің алдынан шықпас едім. Мен балам 7 жылдан бері қатерлі ісікпенен ауырды, больницадан шығарып тастады бізді, болды, ешқандай үміт жоқ деп. Содан бері міне 2 жыл болды, менің балам өмір сүріп жатыр. Мен үйде отыра берсем, маған ешкім баламды идеалше емдеп бере алмайды. Әке ретінде мойындай ма өзін мен әкесімін деп? Мойындайды. Мен әке болып жаңағы метриканы ЗАГС-тен өтпегенде отцовство менен барып өз барып алды. Енді қазір мойындамай ма оны мен білмеймін. Енді 3 жыл болды, соңғы рет сотта көргенбіз оны. Зәрине Ақсынгүл, сізге сенгіміз келеді, бірақ дау енді бір жақты болмайды, өзіңіз білесіз. Сондықтан біздің тілшілеріміз сіздің күйеуіңізбен сұхбаттасқан болатын, және оның айтқан әңгімесі мүлдем бөлек. Тыңдайық, экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Жоқ, қалай жүрсіз мен оны өткенде сабағанмын. Жоқ, атамды. Ой, жездең деп телевизордан өтіп кетті, бұлтай ол. Қайнысы бар, белгілі ғой бәрі. Сол мен жатты. Үйінде бар. Иә, сол үйінде. Ауырлар. Сол мен туысқандарым менен жүр ғой жаңағы. Кісілер сөйтіп маған істеп жүр ғой. Түсінесің ба? Телефоннан жаңағы сіне істіреді маған. Телефоннан. Құлағыма сенбедім, өз құлағыма жаңағыдай сөз айтқанда. Сізге осындайды айып тағып жатыр. Маған айып таққанда өз құлағыма. Негіз бар ма? Ешқандай негіз жоқ. Туысқандары айтсын, көрші қолаң айтсын. Енді көрдіңіз бе, күйеуіңіз тіпті мынау телефонды естіртіп қойып, әдейі осындай әрекетке барады. Ол келіп маған звандаса, жаңағыдай сөз айтады ғой. Сосын мен нені қойып қоямын да, тыңдамаймын да, мына жастыққа қойып қоямын да, баламды емізіп жата беретінмін. Ол кезде балам 5 айлық болған кіші ұлым. Үлкені 2,5 жаста, 2 жастан асқан. Үлкені 3,5 жасты қызым ше. Ана балдарым арбы. Баланың дауысы мүлдем бөлек. Мынау ағамыздың айтып жатқан дыбыстары мүлдем басқаша сияқты ғой. Ол өзінің ойындағы сол. Яғни фантазия. Иә, фантазиясы шығар білмеймін. Мен маған сондай жала жапқаннан алдын мені ұстап алсын ол. Ұстап алсын бірінші ше. 6 жыл бір шаңырақта тұрған отағасы әйелін ойнас жасат деп айыптап отыр. Жарнамадан соң айыпты зайыптылар студияда кездеспекші. Көргім келмейді мына көшірген. Аға, мен ешкімді мұнда жақтап тұрған жоқпын, бірақ бір ғана сізге айтар өтінішім, қалай десеңіз де, сіздің балаларыңыздың анасы. А егер баланың өмірі үшін сонша уайымдап отырсаңыз, неге баланың өмірі үшін қалтаңыздан бір тиын шығарғыңыз келмейді? Баланың асыраушысының міндетіңіз кіммен тұрса да? Қарызы 5 миллион теңгеден асты. Ақсынгүл Әметова алимент өндіре алмай жүр. Балаларына қол ұшын созбаған сараң әке, ақиқат ашылмайынша ақша бермеймін дейді. Оның күдігі кенже ұлында. Әбеш әкесінің қағысына қаған қатын қыздақ нелер ғой? 6 жыл бір шаңырақ астында тұрған әйелін былапыт сөзбен балағаттап отырған Жантай Айтбаев. Ақсынгүл Әметованы жездесімен көңілдес, туған інісімен төсектес болды деп айыптауда. Ардан безген әйелге қайдағы алимент? Үшінші бала менен емес деп айда спанға бірақ шығарды отағасы. Күдіктенесің ғой енді, күдіктенеді ғой адам. Үшінші баладан күдіктенесіз ба сонда? Иә да, үшінде жүргенде
Не деп жауап бере аласыз? Балдарыма ешқандай динканың сараптамасы қажет емес. Істесемесе істетсін, үш балаға да істесін. Сіз қарсы емессіз ғой, иә? Жоқ, қарсы емеспін ешқандай. Жоқ, әлде күйеуіңе ерегісіп бір нәрсе еттің бе, айтасыз? Жоқ, міне, төбемде аулатып. Негізі әйелдер бар ғой, еріккеннен қыдырмайды, ерекседі. Мен қалай ереген бір аралар бір жастан ана балдар. Жоқ, Дина ханым, мынандай нәрсе. Мен қалай басқа еркекпен жатамын? Тыңдайыншы, өз сөзінде айтып тұр. Бұл әйел жүрісті бала ішінде жүргенде бастап кетті ғой. Бала ішінде жүрсе өзі көтерткені белгілі болып тұр ғой. Оның балалардың түріне қарасақ та бір бірінен айнымайтын сияқты және суретте. Ендеше студияға сіздің күйеуіңіз Жантай Айтеновты шақырамын. Қош келіпсіз, отырыңыз. Осы студияда отырған ханым танитын шығарсыз. Көргім дегенмейді бұны. Қожырген. Аға, мен ешкімді мұнда жақтап тұрған жоқпын. Бірақ бір ғана сізге айтар өтінішім. Қалай десеңізде, сіздің балаларыңыздың анасы. Дұрыс па? Немен анасы. Маған берген азабы бар ғой, ә? Кейін осы сөзіңіз үшін өкініп қалмаңыз. Бір кітап болады бол. Демек, сіздің нақты дәлелдеріңіз бар ғой? Бар. Осылай деуге негіз бар дейсіз, ә? Шақырсын, жоқ. Шақырсын, қапаңды. Жоқ, үш баланы тапқанға дейінше, үш баланы тапқанға дейін махаббат болды ғой енді. Бір жылулық болып тапқан шығарсыңдар, аспаннан түскен жоқ қой. Үш балаға дейінгі жылулық қайда? Ау, жылулық болғанда ішінде баласы бар, үшінші бала. Мен айтқам тыңдамай, жүрсетім. Үшке дейінгі екі бала сен таза сенің махаббатың болған шығар енді. Екі бала, алдындағы екі бала. Екі түсік түсірді бірінші маған, тұрмыс ашқан кезде. Екі түсік та, одан кейін өзі жалынды балалы болайық деп маған. Сонымен аға. Жантай балалы болайық, көнді айтады, көнді. Миымды жеп. Ең соңында мен сіпіп келдім, мен лақтырып кеттім. Тоқтай тұрыңыз, Жантай мырза. Төрт шағын, айттым, төрт шағын құбыла, имансыз. Жантай мырза. Басынан бастайықшы, иә? Маған керек емес, маған айтайын. Саған да, Дина төлеп берген қызы. Мына маған керек емес. Сіздің экс-әйеліңіздің айтуы бойынша, балалар дүниеге келгеннен кейін сіз оларды ұра бастапсыз. Жоқ, ұрған жоқ. Күн көрсетпеген екенсіз. Ол бекер әңгіме. Қылқындырып, буындыруға дейін барған екенсіз, рас па? Қалай өз баласын ұрады адам? Мен де шын мәнінде таң қалып тұрмын. Бұл өзі жаттан шығарып жүрген несі ғой, фантазиясы. Жақсы көрсеңіз, неге алимент төлемейсіз? Беріп жатқан ақшаны әйелге бермейсіз, балаға бересіз ғой. Заңгер болсаң не, тыңда мені. Заңгерсің ғой сен? Иә. Қайсы заңға жазылып тұр? Алимент төледі деген. Қайсы заңда жазылып тұр? Ажырасып кеткен әйел басқа еркекпен болмау керек деген. Ажырасып тұрып болды ғой мына жерде. Ішінде баласы бар. Үйден қуып шыққаннан кейін әйел не істейді өзі біледі ғой. 2015 жылы қуып жібердім мен оны. Өзі кетті, келіп болып 75 күн үйіне барып келді да, сол күні кетті жақтық істеп. Барып жатты, екі күн жүрген жатты. Оңбаған әйел болсын, бірақ балаларға неге отыр ғой? Кене қуып жібердім мен. Балаларға берсі, балаларға бес болған бермен қой. Тоқтай тұрыңыздар, тоқтай тұрыңыздар. Мен балаларымды қайтып берсін, болды, алимент деген жоқ. Жантай мырза, біздің редакторларымызға берген сұхбатыңызда кенже ұлыма күдіктенемін депсіз. Сіздің ойыңызша оның әкесі кім болуы мүмкін, сіз емес болсаңыз? Күдіктенгенде сол ішінде бар кезінде ғой істегені. Одан алдын жүрді аманшылық. Екінші балам туды ма? Амантайдағы балам туды. Қалай айтасыз оны? Амантайдағы балам туды ма? Бұл құтырып кетті, крышасы кетіп қалды. Құдай болып кетті бұл. Мен сен бала туып бердім саған дегенде қылып, қызғанып. Мен балам екі болған неге айтпаймын ба енді? Бөлек жатсын десем. Жоқ, жатқармайды бөлек. Қасын алып жатады өзінің. Үшеуін де қасын алып жатты ғой. Хош, енді неге үйден қуып жібердіңіз? Бұл жерде комната бар, ана комнатаға жат. Аға, сіз үйден қуып жібердіңіз. Жездесіменен. Кіксік кетті. Жездесімен. Иә. Үшінші баланы туған кезде ішінен жарып алды, бұл туған жоқ бала. Ішінен жарып алды, кесіп. Үшінші баланы туған кезде мен апам, туған апам, мына туға болмайды деді. Сөйтіп байлатты ғой. Ақсүгіл хан. Тумай қалды. Тумайтын болып қалды. Маған керек емес бұл қатын. Тумайды. Егер сіз өз құқығымды қорғаймын десеңіз. Берген азабы жетеді маған бұның. Кешіріңіз, мен сіздің эмоцияңызды түсініп жатырмын, бірақ қорлауға ешкімді мен сізге құқық бермеймін. Түсіндіңіз ба? Сіз қонаққа келіп отырғаныңызды ұмытпаңыз. Аузыңызға келгенін айтпаңыз. Бұл әйел адам. Шындық, асарлы ақиқат емес пе енді бұл? Иә. Ақиқат айтып отырмын ғой. Мінекей, шездесімен жүріп кетті, қайынсымен жүріп кетті. Сіздің нақты дәлеліңіз жоқ қой. Жоқ, маған туысқандарыммен жабылып,
Берейін, бермеген азам жоқ. Маған, бермеген азам жоқ. Мен мына кісіге бір сұрақ қойсам болады ма? Қорлау. Тағы да қайталайын. Шындық керек қой енді. Солар шақырыңыз үйірген мерге. Тоқтай тұрыңыз. Бәлкім сіздің әйеліңіздің, экс әйеліңіздің айтары да бар шығар. Не айтқыңыз келеді мінекей ол кісінің көзіне қарап? Мен ана жаманнан қашып құтыл деп мен қашып кеткенмін. Бірақ бала сол кезде ауырып жүрген, оны біз білген жоқпыз. Мен де қатерлі ісік болып аяғын баса алмай қалды балам. Ауруға соны салдырған өзің емес пе? Анда жүрдім, мында жүрдім. Мен ба салдырған соны? Мені салдырған деп тұр. Прививка салдырып сен ауырдың. Деген ол жаңаға не болып шықты ғой? Прививка салдырған. Рак деген ауру. Рак опухольді соны салған балаларға. Неше бала өлді Қазақстанда? Ол тағдыр ғой енді сіздің балаңыздың тірі болғанына қуанбайсыз ба? Неше бала өлді немен Қазақстанда? Мен балам тірі қалып тұр жарайды. Инвалид болды ғой. Мына болды инвалид. Енді қарамайсыз ба балаңызды? Күтпейсіз бе? Несіне күтесің оны салып тастағаннан кейін? Ол да аяққа тұрып кетуі мүмкін ғой. Әбден мүмкін ғой. Мынау несіңдер де маған? Мен кінәлап жүрсің бе не? Сіз дүниеге алдыңыз. Мынау салдырды, мен салдырма дедім. Айтатынымды айтамын. Тоқтай тұрыңыз. Қош, қош. Қуды дедім. Жантай мырза. Жантай мырза. Тыңдамадың сен. Сабырлық, сабырлық танытуыңызды сұраймын. Сабырлық. Имансыз. Тоқтай тұрыңыз. Қараңызшы, маған қараңызшы болды. Хайуан. Ұрыспаңыз. Қараңыз, аға. Сіздің туыстарыңыз бар. Ау, мен туыстарым міне, туыстарым міне. Отбасыңызда нешеу сіздер отбасыңызда, сіздің өзіңіздің отбасыңызда? Бесеу еді, біреуі марқұм болды ғой. Мхм. Мен туған жездем. Інілеріңіз бар. Туған жездем де мен. Туғаным өз бір апам. Иә. Қалғандарым басқа нелер олар, маған қатысы жоқ олар. Туыстарыңызбен араласасыз ба? Араласпаймын, қалай араласасың міне мынау деп солар менің. Әйеліңіз демек бәрімен араздастырып тастады сонда? Араздырып тастады. Менің аттасым алимент сұрайды олар жабылды менен. Менің аттасым Айтенова Дина деген сіз. Қарындасыңыз бар екен. Бар ма? Апам, апам. Сіздің әпкеңіз. Иә. Біз ол кісімен сұхбаттасқан болатынбыз. Қазір экранға назар аударуыңызды сұраймын. Ол кісінің не айтқанын тыңдаңыз мұқият, жарай ма? А мен нелер араласуым керек ол мен. Сізді ұрып кеткен ба? Мен талай ұрып, мен ұрыбыдыға да барғам. Мен байтсаға барғам, головын ұшып, головного мозга. Не болғам, не алам мен оған барып. Хайуан, айт бір ә туысқандарың қандай екен мен? Мен туысқандарым қандай екен айтып берсеңші, білдің ғой мен туысқандарым қандай екен. Сіздің әпкеңіздің айтуы бойынша. Сен туысқандарым білдің ғой қандай екен дейді. Тыңдаңыз, тыңдаңыз. Айтып берсең туысқандарым қандай екен. Бұл жерде сұрақты мен қоямын. Сіздің әпкеңіздің айтуы бойынша, сіз Дина әпкеңізге қол көтерген екенсіз. Иә. Рас па? Рас. Ұрғаныңыз рас па? Рас, рас, ұрдым. Себеп? Себебі өзінің қыздарын қойып берді байына. Міне мына қойып берді байына. Жүр ғой міне отыр ғой жылап енді. Қарашайшы, айтшайшы ақиқатты. Жантай Айтеновтың айыбына жездесі не дейді? Күдікті әке болуы мүмкін бе? Әлде алимент төлемеу үшін айды аспанға шығарған туған әке ме? Жарнамадан соң жалғастырамыз. Мен үйімде тұрдым неше жыл. Мен мына бірінші рет көріп тұрмын мына қатынды, бар ғой? Мына қатынды бірінші рет көріп тұрмын мен. Иә. Өмірімде. Сен мені танисың ба? Көрдің ба мен бұрын? Мен сенің түріңді көрмедім. Әй, айналайын, сен үйіме келіп тұрып балтызыңды сабап кеткенсің. Қайын неңді? Мына қыздың сіңілісін сабап кеткенсің, мен үйіме келіп тұрып. Төбе шашым тік тұрып отыр. Басыңа не келеді? Мен балаға дейді, ана шашек тұрып. Маған керек емессің дедім, айттым. Ана шашек тұрып емдеймін деген. Мен қалай беремін баланы оған? Әкелік құқығынан шектейді сізді, бірақ алимент бәрібір төлетеді. Бәрібір төлетеді. Сіз сол түрмеге апарып жұмысқа орналастырып, түрмеде күшпен жұмыс жасай, содан төлейсіз. Менің кімің қанша адам төлемейіне, алимент төлемейіне құқықтан білесің ба? Мә! Әйелі 5 миллион теңге өндіргісі келеді, ал күйеуі келіншегін көзіме шөп салды деп жазғырады. Жантай Айтенов сол себептен алимент төлемей жүр екен. Кенжеұлына күдік таққан әке жездесіне ауыр айып тағып отыр. Ал туған әпкесі бауырының бетін де көргісі келмейді. Айман ханымды біздің студиямыздың төріне шақырамын. Ол кісінің де айтар өз ақиқаты бар. Сабыр сақтаңыз. Қызыңыз да адам отыр. Сәлеметсіз бе, Айман ханым? Қайда отырасыз? Мен Ақсынгүлдің жанында отырайын. Ақсынгүлдің жанында отырасыз, е?
Өзіңізді таныстырып өтсеңіз, я? Сіз қай жақтан туыс болып келесіз? Кімге туыс боласыз? Мен айтсам болады ма? Ешқандай туыс емес бұл кісі маған. Өмірде туысыңнан да жақын. Туыстан да рухани апан ғой. Иә, сондай адам бар. Жақын рухани апаң сырын айтатын. Иә, мен Ақсыңгүл қай жылы кені? 2009. 2009 жылы мен үйіме квартираға келді. Бізінде екі сіңілісі бар. Мына барақолкіде сауда істеп, солай өз нандарын өздері тауып жүрген балдар. Бұл қыздардың ешқандай жамандықтарын, ештеңкесін көрмедім. Міне туысқаннан артық болып қатынасып, әлге дейін апа-апа деп, қалай деймін, қолмайым. Яғни күйеуінен қуып шығарған кезде, барар жері басар тауы болмай, сіздің үйіңізге келді ғой, ә? Ә, мені келді. Бұл неге жоқ, сіз ашамайсыз, ә, қатты? Мені паналап келді, мен айналайын деп бірінші баласында жылап еңіреп келген бұғыз. Сонда айналайын, әте семья болған жерде кішкенде ұрыс қағыс деген болады, айналайын қожалы неғы бола ғой, кешірімді бола ғой деп талай қайтарған мен бұғызды. Сонымен туыстан көрші жақын дейді, аға біз сіздің көршілеріңізмен сұхбаттасқан болатын біз. Ол кісілердің, сіздердің шаңырақтарыңыз туралы не айтқанын қазір тыңдайықшы. Балалар бізбен, біздің балалармен бірге өскен. Ойнап жүрді ма? Сосын ол кісі ішіп-ішіп келіп қалды. Ішеді? Иә, ішіп-ішіп келіп қалды. Балалар тұрды ма? Ұрғанын көрдіңіздер ме жалпы балалар? Әйелді ұрғанын көрдіңіз ба? Айғай шулайды. Күнде айғай шу. Тұрды ана жалап, анам, конечно. Күні бойы балалар менің жақта. Агарып салды. Келін жақсы келін болатын бірақ. Өте жақсы бала. Басқа жаманшылығын көрмедім ал балам. Енді көршілеріңіздің айтуы бойынша келін жақсы болған дейді. Енді көрші білмейді ғой, мынаның не қылып жүргеніне. Енді маған шыңыз айтыңызшы, сіз... Қайынсымен жүргенін кім біледі көршілер? Шеспе, шелеспе. Айналайын, тоқтап тұрсын. Қолмен ұстап алдыңыз ба, соны айтыңызшы. Жүрет, жүрет, қолмен ұстап алдың ба? Қолмен ұстап алға факты бар ма? Факт емес, мұнда көзім көрсе болды емес ба? Айман ханым, не айтқыңыз келбеді? Ә, елна кетті ғой, мен үйімде жүр ғой. Бұл ондайдың бәрі ойдан шығарып отырған шығарсың, айналайын сен. Мен осы қыздармен қолымда неше жылда қызмет. Енді бұл жігіттің де өз ойы солай шығар, арамға неғып отқан. Мен мұна қыздармен неше жылдан бері қатынасамын туысқаннан ары. Мен үйімде тұрды неше жылдан. Мен бірінші көріп тұтым мұна қатынды бар ғой. Мұна қатынды бірінші көріп тұтым мен. Өмірімде. Мен тайсың ба? Көрдің ба мен бұрын? Мен сен тұрыңды көрмедім, ә? Айналайын сен үйіме келіп тұр, балдызың сабап кеткенсің, қайын неңді. Мұна қыздың сіңілісін сабап кеткенсің, мен үйіме келіп тұрып. Сен өзің оңбаған жігітсің. Мен балаларымды алып кетті ғой олар. Олар білесің ба, жәлеп екен? Жәлеп, жәлеп деп ой, бастан құлар садаға тез құтылық. Тоқтайық, тоқтайық, я? Өте өзекті жақсы сұрақ қойылды. Сонымен кім қазір қайда жұмыс істейді? Алдымен Жантай мырза сіз жауап беріңіз. Мен былай жұмыс істеймін, былай. Былай-былай деген ол қалай? Законный жұмыс жоқ. Солай жұмыс табыла, солай істеймін болған. Не істейсіз? Мені жұмысқа алмайды. Не істейсіз? Құрылыс па? Құрылыс шағы, я. Шабашылық па? Қанша табасыз енді айына? Бірде болар, бірде жұмыс жоқ. Жұмысым айтайын ба жұмысыз? Бір өлген адамның бір өнің басына, мен 2015-те кеткен болсам, 2014-те бір адамның басына 1000 долларға тас қойып келетін. Мына өзінің қолына алатын ақшасы. 5000 долларлық тас қояды, бұл 1000 доллар ма сондай алады же? Қаяқта енді? 15 күнде Ақтөбеге барып, 1000 доллар ақша алып келген үйге. Сол ең соңғы мен білетін ақшам. Сіз қазір Астарлы Ақиқат студиясындасыз. Біз бұқаралық ақпарат құралдарымыз. Сіз КТК телеарнасының эфирінде көрсетіліп жатырсыз. Дөрекі сөйлеп, мәдениетсіздік танытып, жаман сөздер айтатын болсаңыз, ар намысты таптағаныңыз үшін сіз сотқа тартылатын боласыз. Жарайды, анасына ойыңызды білді қандай екен. Ал балаларыңызға тәрбие бермегенсіз, жылулық, ерімділік бермегенсіз әке ретінде, енді не бере аласыз болашақта, балаларыңызды ойлайсыз ба? Не болды қақалып қалдыңыз? Жауап берсеңізші. Осы сұраққа жауап берсеңіз. Бала керек па?
анасы кіні, анасы сондай болғаны жарайды, оны түсіндік, бірақ балаларыңызға келгенде. Жоқ, психологтарын бағанан бер біздің естіп атқанымыз науда, балаға екпе салып, оны ауру ғып тастарын, оған кім жаным, кім жауап береді деп, баланың өмір үшін сөзіңізбен шыш-пыш болып отырыс. Сол жерде, бұлде, менде бір ой туып отыр, сіз үкіметті немесе дәрігерлерді күнәләп отырсыз ба? Жоқ, шынымен де баланың өмірі үшін шыш-пыш болып отырсыз ба? А егер баланың өмірі үшін сонша уайымдап отырсаңыз, неге баланың өмірі үшін қалтаңыздан бір тиын шығарғыңыз келмейді? Әйеліңізді жамандауды мен қатар. Тыңдаңыз енді. Енді тыңдаңыз, бірақ бұлапытсыз. Давайте. Балам ауру болғанда сол бір қол бір аяғы істемей қалған ғой, паралич болып. Маған айтқан жоқ, сыбандаған да жоқ. Менің туыстарымнан ақша алды теңге. Маған бір ауыз айтқан жоқ. Кенен мынаның сіңлісі бар жаңа, Жеңіскүл деген ұрып кетті деген. Сол Ташкентке барып жатты. Мынау істеп жатты жездесімен. Мақұл, тоқтай ғой сен. Енді аға, тоқтай. Бір теңге ақша алған жоқ. Бір теңге сұраған жоқ. Мақұл, онда жоқ даже. Мақұл аға. Жақсы. Апа, аға, жақсы. Енді тыңдаңызшы. Мақұл, ол оның айтпағаны әйеліңіздің ақымақтығы болсын. Істеген тірлігі оның арсыздығы болсын. Бірақ баланың не күнәсі бар? Мен айтқан ғой, балаларының күнәсі жоқ. Сен не деп жүрсің дедім де, баланың күнәсі жоқ. Баланың күнәсі жоқ болса, неге ақша беріп, бала не деп бес? Бұған айттым, төрт жағын құбыла дедім. Басыңа не келеді? Мен балаға дейді, анаша шектіріп. Маған керек емессің дедім, айттым. Анаша шектіріп емдейім деген. Мен қалай берем баланы оған? Сіз өзіңіздің сөзіңізде 5 миллион 800 мың теңге қарыз туралы айттыңыз, иә? Байым 5 миллион қарыз деп. Бұл сома қалай есептелді? Ең бірінші сотқа бергенде тек 3 балаға ғана төлейді 50 мың айына деген. Одан кейін 75 мың болды. Бұл ана жұмыссыз тіркелмеген ғой жұмыспен. Содан кейін орташа есеппен есептеп отыр да. Қазір енді 101 мың. Яғни ай сайын қанша теңге төлеу керек? Қазір 101 мыңнан төлеу. Ай сайын 3 балаға 101 мың теңге төлеуі керек. Иә, сот үкімі шыққан. Ондай сот. Бірақ Жантай мырза оны төлеп жатқан жоқ. Жоқ, бір тиын болсын бердіңіз бе? Бір тиын болсын бердіңіз бе? Балаларда. Қас келеңге даже бір 100 теңгелік сок алып тұрған. Тоқтай тұрыңыз, тоқтай тұрыңыз, тыңдайық. Неге сіз алимент төлемейсіз? Айына 101 мың теңге төлеуіңіз керек. Балалардың күтімі үшін. Ақсүңгілдің емес, балалардың. Тыңдаңыз енді мен. Неге төлемей жүрсіз? Алимент төлейсіз, төлемейсіз деп мен басымды қатырмаймын. Неге төлемей жүрсіз, сұрақ? Қатырмаймын басымды өйтіп. Қатырмаймын сіздің басыңызды, нақты жауап беріңіз. Қайдан шығарасыз ба заңды? Заңда бар, заңда. Заңда қайда әкеліп? Заңда бар. Әкең заң айтпайды. Мен айтпаймын. Жазылған болса, заңда көрсетіп қойған. Мына заңда. Бұл жерде баланы жаңағы балаға ақша төлеу бұл кісіге емес. Баламды қайтарып берсін болды. Әңгімем жоқ мен. Бала кіммен қалды? Шешесімен қалды ма? Өзім асыраймын. Мен үйім бар. Бала шешесімен қалды ма? Мынаның үйі жоқ. Қаңғып жүрді. Жүре берсін қаңғып. Баланы асырау сіздің міндетіңіз кіммен тұрса да? Сіздің міндетіңіз баланы асырау. Заңда жазылып қойған. Әкешен міндеті баланы асырау. Заңды білмеген жауапкершіліктен құтқармайды. Төлемеймін алимент. Ол емес. Аяғына басын. Оған емес, балаға төлеу керексіз. Балаға төлеу керексіз. Балаға төледіңіз ба? Баламды қайтарып берсін болды. Проблема жоқ. Ол сот шешеді, осы шешпейсіз. Бауырым. Сотқа барғанда айтқанмын, сотта осының сөзін сөйледі. Сөйледі ол анасы ғой. Деп айтпа дейді маған, ана камерасын көріп тастады. Камерасын. Сіз заңға бағыну керексіз. Хайуан. Сіз сұрақтан қашпаңыз, аға. Заң бойынша бала мамасымен анасымен қалды. Сіз алимент төлеуге міндеттісіз. Балаға, бұл кісіге емес. Мен басты айтқанмын бұған, төлемеймін деп. Баладан бастартсаңыз, балам деп айтпай қойсаңыз болады, төлемейтін болсаңыз. Бұл кісі емес. Төлемеймін дедім. Жарайды, апай сізге сұрақ қояйыншы. Екінші балаға мүгедектік алдыңыз ба? Сізде мүгедектік бар ғой? Иә, мүгедектік бар. Нешінші топтың мүгедегі? Мүгедек. Өзі алды мүгедек бар. Баланы. Нешінші? Тыңдаңыз енді. Хайуан. Балдарда. Бір, екі. Топ жоқ. Инвалидетство бар, иә? Онда нақты қазір заң бойынша қалай екенін білмеймін, бірақ отбасы және неке кодексінің 147-ші бабы бойынша үш баладан бөлек мына әйелге де төлеуге міндеттісіз. Сізге заң алдында айтайын. Неге? Себебі бұл бала, бұл әйел инвалид баланы бағып отыр. Ал заң солай жазып қойған. Тыңдаса сен, инвалид қылған өзі хайуан. Дәлелдеп беріңіз. Өзі инвалид қылды ғой. Заң бойынша, егер сіз алимент төлемейтін болсаңыз, сізді әкелік құқықтан айырады. Сіздің мүлдем балаларыңыз жоқ болады. Сіз соны қалап тұрсыз ба?
Жоқ, Дина ханым, одан бөлек қылмыстық жауапкершілік көзделген. Ең бастысы қылмыстық жауапкершілік. Қылмыстық жауапкершілік дегеніміз не сонда? Қылмыстық жауапкершілік деген бас бостандығын шектеуден бастап, толықтай қамау мекемесіне өткізуге. Тыңдасаң сендер, заңгерсіңдер ғой енді ал. Мен алимент төлемесем, мен сонда балаңызға алимент төлемегеніңіз үшін сізді бірінші. Шетеді мұның? Бала сіздің қой. Жоқ, тұра тұрмын, сіз бірет сотталдыңыз ғой алимент үшін, е? Е, сотталдым, мен бақыма қойдым. Тағы да сотталасыз, төлемейтін болсаңыз. Тағы да сотталасыз, әкелік құқынан шектейді сізді, бірақ алимент бәрібір төлетеді. Бәрібір төлетеді. Сіз түрмеге апар, жұмысқа орналастырады, түрмеде күшпен жұмыс жасай, содан төлейсіз. Ең бастысы, сіз өзіңізге жауап беріңіз. Сіз өзіңізге жауап беріңіз. Бұзақ ұғы ма? Заңгер! Заңгер дейбін сіңіз? Қайтарып жері өрек қой мұнан. Бұл бұзақ ұғы әрекеттер үшін де жазаға тартылатын. Бұл адамға ұжы заң күшімен, сот күшімен шара қолдану керек. Себебі адам айтылған сөзді ұқпайды. Айтылған сөз бір құлақтан құрып, екінші құлақтан шығып жатыр. Осы мәселен ескерек. Сендерде, бұл адам, мене, ефір жазмасыншы, қазіргі қоғамдағы соңғы еркектердің ерекше экземпляры. Өз баласына жауап бере алмайтын, жауапкершіліктен жұрдай. Болашақ қарындастарым, әпкелерім, осында еркекті көрсеңіздер, маған инстаграмға жазыңыздар, ағаға жазыңыздар, заңгер ретінде қолымнан келген жасайым. Сіздерге бірінші құдай жақ, ар жақ, заң жақ, мемлекет жақ. Әпкесі келінім адал, бар гәп інімде деп отыр. Отбасынан, туған бауырларынан теріс айналған Жантай Әйтенов жақындарынан кешірім сұрайды ма, әлде ДНК талап етеді ме? Жарнамадан кейін жалғастырамыз. Редакциямызға алматылық Ақсүңгүл Әметова хабарласты. Айтуынша, күйеуі көк ала қойдай сабап, үш баламен үйден қуып жіберген. Туыстарының үйін жағалаған келіншек экс жарынан енді 5 миллион теңге талап етіп отыр. Бірақ Жантай Әйтенов қарызын өтеуге асықпайды. Алдымен кенже ұлдың кімнен екен анықтауды талап етуде. Эфирде Астарлы Ақиқат және біз жалғастырамыз. Неше балаңыз бар? Үшеуі қана. Есімдері қандай? Гүлбану, Амантай, Алтайыр. Туған күндері есіңізде ме? Есімде. Қандай даталар? Үшінші июнь. Қызыңыздікі. Амантайдікі 26 январ. 26 қаңтар. Кішілімдікі сентябрь 9. Туған күнде өзіңізден бір сый сияпат жасалып тұра ма балаларыңызға? Сізден. Мен оны көрмесем қалай? Қанша жыл болды көрмегеніңізге? Көрмегеніңізге неше жыл болды? Мен саған айтып түсіндірейін. Көрмегеніңізге неше жыл болған айтыңыз болды? Маған мынау балдарымды қару ретінде пайдаландым. Балдар үшін қосылады. Сұрақ, неше жыл болды балаларыңызды көрмегеніңізге? Жантай Мырза, нақты жауап беріңізші менің сұрағыма. Балаларыңызды көрмегеніңізге неше жыл болды? Екі жылдан өтті ғой. Сағынып жүрсіз бе? Қанеші, сағынбайын өз балам. Енші экранға назар аударыңызшы, сіздің балаларыңыз сіз үшін осы студияға бүгін әкетайымыз келеді ау деп сұхбат берген болатын. Құрбанда қашан көрдім? Білмеймін. Сағындым ба? Сағынды ғой. Көрдің кемін ба? Неге? Мамам тұрады. Ара. Жақсы көресің ба оны? Әне, әне, басын кесіп көрдім. Көрдің ба баламды? А, ішпесе болдым. Ара ішпесе не ол? Ара іште витамині жоқ болады. Не жоқ? Витамин. Амаға витамин бар ғой. Сосын мен... Күшін көп ба? Бәрінді түтір алам. Папаңа не деп айтар едің сен? Арақты қой дейсің ба? Жоқ, мұнған тоқтат! Әртек, мінімізді кейді. Сонғырымды бізді үйден әртек. Мен балдарымды қарсылып қойып мене, көрдің ба? Осы балдар үшін маған қосылады. Мен балдарыма... Білгеніңіздің қой, күші бірін қой, білгеніңіздің қой. Балдарыма ешқасын әкесін жамандамағам. Үлкен балам мен қызым кішкене біледі, есінде қалған. Кіші балам білмейді әкенің. Қаяқтан білесе, ішінде қой тұлған жоқ. Барамыз сондай сұрайтын қой. Әкенің ақылы ұшып кеткен сосын әкенге барасы деп айтатынмын.
Жарайды, егерде үш баланы сізге әйеліңіз берсе, сіз осы мінезіңізді жай барақат мінезге айландырып, тамаша әке рөліне ене аласыз ба? Күшіңіз жете ма? Қыз балалар бар, олар сырласатын бір не керек? Өз балам емес па? Өз балам ғой, мен өз баламнан басқақпаймын. Бірақ сенде жаңа күштеп, мен қорқытып. Жоқ, сізді қорқытқан жоқпын. Ешкім қорқытпайды сізді. Мен ешкімді қой, бір Алладан қорқамын. Дұрыс, бір Алладан қорқамын. Дұрыс. Бірақ енді заңға бәріміз бағынамыз. Сөзіңіз шын болса, психотропты заттар қолданбадыңыз, солай ма? Жоқ, қайдағы? Жарайды. Сенейін сізге. Мен сізге ескерту жасаймын. Біздің редакциямызға сіздің экс-әйеліңіз хабарласты. 2 жылдан астам, тыңдаңыз мені, тыңдаңыз. 2 жылдан астам уақыт бойы сіз алимент төлемей жүрсіз. 3 балаңызға, тыңдаңыз мені, мен бітірген жоқпын сөзімді. Сіздің қарызыңыз 5 миллион 800 мың теңгеден асты. Сіз бүгін өзіңіздің шын бейнеңізді көрсеттіңіз. Мен сізге бір ғана апта уақыт беремін. Егер осы уақыт аралығында балаларға қамқорлық көрсетуді бастамасаңыз, біздің білікті заңгерлеріміз іске араша түседі. Оның салдары не болуы мүмкін? Сіз сотталасыз, түрмеде жұмыс істейсіз, сіздің еңбегіңіздің ақысын балалар алады. Бітті. Ақиқаты осы ғана. Бір ғана жол. Заңды білмеймін деп отыр, бірақ заңды білмегендік жауапкершіліктен босатпайды. Босатпайды. Бұл соны түсіну керек бірінші. Сонан кейін енді біз біраз жасқа келдік қой, небір жағдайларды көріп жүрміз. Бірақ дәл осындай жағдайды мен бір төбе шашым тік тұрып отыр. Мен туысқандарым жынды балаларды көрсетпеу керек. Балаларға психологиялық травма болады. Мынау әкесінің осындай әрекеттері. Не болса да қазір екі кісінің арасында түспеу керек. Қазір балдар ойлау керек. Балдарға реабилитация, орысша айтқанда реабилитационный потенциал ол негіз бар. Баламен айланысу керек. Иә? Бала ем алу керек. Қазақша бір сөз бар. Болмағанға болыспа. Көрдің бе? Жантай мырза. Төртшіған құбыла дедім, саған айттым. Студиядан сіз шығып кетіңіз. Сіз қала тұрыңыз. Сабыр сақтаңыз, аға. Тынышталыңыз. Тынышталыңыз. Мына ауру ғой. Ауру. Неге шақырдыңыз мені? Ақиқат тірлік білгіңіз керек пе? Өздерім. Жаңағы сот орындаушылар, мен түсініп жатырмын, неге қазір жұмыс жасай алмай жүрген. Себебі мына адаммен сот орындаушы ешқандай коллектор жұмыс жасай алмайды. По черному жүретін коллекторда бұл адаммен жұмыс жасау өте қиын, себебі адам неадекватты, адам сөзін ұқпайды. Былайша айтқанда заңда мынандай бізде заңдардың арасында не бар, заңгерлердің арасында теоретичный бар бұл адамға. Сол үшін де бұл адам ештеңесін қорқып тұрған жоқ, болашағы үшін деген ондай алаңдаушылық ондай ештеңке жоқ. Бұл адамға бір мотивационный давка жасай алмайсыз, тіпті бағанағы нәрсемен де. Енді жалғыз амал мүмкін сол бас бостандығын шектеу арқылы ғана жасалынуы мүмкін. Ал балалардың болашағы үшін айтарым, менің жеке азаматтық позициям сізге айтарым, мына адамнан толықтай үміт үзіп, бұл адамға сот, керісінше бұның соттатудың қажеттілігі жоқ, әкел құқынан толықтай айырып, осы істеген әрекеттер үшін, баланың туу туралы куәлігінен де атын өшіп, балалардың миынан бұл адамды өшіріп, халық болып жұмылайық. Балаға бізді 2019 жылы сол жазылмайды деп шығарды салған ғой больницадан. Германияға жібердім, отказ берді Германия. Емделмейді деп. Москваға сіңілім барып келді, бүкіл документін алып, бала жолға жарамады. Москва және 6 курс химия дегенде, екінші жағында метистаза болып кетті баланың, солай деді. Лушқа күйген деді, диагноз қоя алмады, Астанаға жіберді бүкіл документтерін. Енді үміт қайда? А? Үміт қайда? Кореяға жібердік, тек обследование жасаймыз, ешқандай не жоқ деді. Сол үйімде баламның өлімін күтіп 2 жыл жасадым міне. Бүгін өліп қалады, ертең кетіп қалады, түніме ұйықтамай, сіңлім екеуміз кезектесіп ұйықтадық. Менің бұл жерде туған туысқаным жоқ міне, мына кісіден басқа ше. Бүгін өліп қалады ма, ертең өледі ме деп аяққа тұрғыздым міне қазір. Аллаға шүкір деймін, көз тимесін. Жап жақсы сияқты ғой бала. Шүкір. Баламды дексаметазомен 6 ай соған отырғызып қойды. Мен бұл врачтарға да ешқандай претензиям жоқ, қолынан келген жасады. Адамдарда мына рақ болған адам өледі деген жаңа не бар ғой. Рақтан ешкім өлмейді. Көп балдарды білемін, үлкен адамдарды білемін, жазылып кеткен. Маған сол 100 баладан бір бала деп, сол бір балаға шыққан шығарым 100 баладан. Менің диагнозым бойынша 100 баладан бір бала шығып кететін. Сол 100 баланың бір баласы болған шығарымыз. Сіз 5 миллион 800 мың теңге туралы айттыңыз. Егер сіздің экс-күйеуіңіз, балалардың әкесі сізге осы соманы өтеген жағдайда, сол ақшамен не істер едіңіз?
балдарымның кішкене болса да жағдайын, үй жағдайын жақсартар едім. Балам сол Москваға, Желудковаға мен сол профессорға бардық қой, соған апарып көрсетіп, содан консультация алған. Қазір жасы нешеде балаңыздың? 8 жарымда. Мектепке бармайды ғой, үйде? Мектепке үйде оқимыз. Оқып жатырсыздар бірақ, иә? 3-ші сыныпқа өтеміз. Арнай интернатта ма, әлде қатардағы ма? Қатардағы, мектепте тек надан. Үлгерімі жақсы, ой, өрісі, дисциплинасы, ондай ештеңесі жоқ? Жоқ, ондай ештеңесі жоқ. Ең бастысы, өмірден түңілмеңіз, мойымаңыз. Тағы да қайталаймын, балаларға ана қажет, ананың махаббаты бәрінде жеңбек, ал бала бұл бақ. Сіз бақытты ана болуға лайықсыз. Біз сол үшін күресуге дайынбыз. Сіз дайын болсаңыз. 6 жыл азар, 6 жыл безер отбасы. Бір шаңырақ астында 6 жыл тату боп отбасылық жанжалдан жанұя жан жаққа ыдырады. Отағасы әйелді отбасты ойнас жасады дейді, ал әйел жарым жарым ес деп шүйлігеді. Ең өкініштісі бұл дауда даурығып жатқан балалар ғана. Бала бақытты болу үшін алимент емес. Ананың мейірім махаббаты, әкенің қамқорлығы маңызды. Сау болыңыздар. We'll be right back.